Шымкенттегі перзентханада дамуында қауы бар нәрестелерге күрделі операциялар жасалды. Қалалық перинаталдық орталықта алғаш рет неонаталдық хирургия бөлім ашылды. Мұндағы дәрігерлер туа бітті кемістігі бар балаларға шұғыл хирургиялық көмек көрсете алады. Биыл 7 балаға операция сәтті жасалды. Бізде реанимацияда 2 бала жатыр. Біреу диафрагмальная крыша, екінші гастрошиз, екеуде операциядан өткен, бірінші 11-ші сутка, екінші уже 5-ші сутка операциядан кейінгі. Біріншін біз уже аппараттан шығарып, қазір бала өздігіменен демалып жатыр, мамасының сүтін ішіп, қазір таңда салмақ жинауда. Енді бізде бұл операциядан кейінгі ең маңызды жұмысы бұл уход жасау. Жақсы неғысақ, ондай балалардың арғары шығу несі тез болады.